Астанада жаңадан салынып жатқан жайлы мектепке құжат қабылдау айқай шумен басталды. Ата-аналар орын алу үшін тіпті таңғы 4-тен бастап кезекке тұрыпты. Олар құжат қабылдау дұрыс ұйымдастырылмаған дейді. Ал қазір мәселе шешілді ме? Тілшіміз Амангелді Сейітхан біліп келді. Бұл 71-ші мектептің қасында кеше болған жағдай. Биыл ашылатын 101-ші мектеп салынып бітпегесін, оған құжат қабылдау 2 күннен бері осында жүріп жатыр. 71-ші мектептің алдында бүгінде ұзын сонар кезек, өйткені бұл мектептің өзі 3 ауысымды, ал жалпы жағалау өте халық тығыз орналасқан аудан, білім ордалары бұрыннан жетіспейді, сондықтан ата-аналар балаларын жаңадан ашылған жайлы мектепке берсек деп жанталасып жатыр. Екінші күн қатарынан кезекте тұрғандардың бірі Айнұр, 6-шы сыныпқа көшкен баласын жаңа мектепке ауыстырмақ. Өйткені баласы оқитын 79-шы мектеп 3 ауысымды, әрі үйінен алыс. Кеше сағат 11-ден 2-ге дейін болдым. Содан кейін кетіп қалдым, өйткені 600-ге дейін қабылдады. И бүгіннен бастап 601-ден қабылдап жатыр. Ал қалалық білім басқармасының өкілі мұнша кезектің пайда болуының себебі ата-аналардың асығыстығы дейді. Бүгін мәселені шешу үшін құжат қабылдайтындар саны 2 есеге көбейтілген. Құжаттар 31 тамызға дейін қабылданбақ. Оқушылар тұрғылықты мекен жайы бойынша қабылданады. Егер де осы тұрған ата-ананың барлығы осы мектептің маңында тұрып, осы мектепке бекітілген болса, барлығы қабылданады. Ел кезекте тұрмас үшін ертеңнен бастап Smart Nation атты онлайн портал іске қосылмақ. Ал ЕГОП жүйесі арқылы тек 1-ші сыныпқа құжат тапсыруға болады. Айта кетейік, 2 күннің өзінде қағаз түрінде 1600 бала қабылданыпты. Сондықтан ата-аналар онлайнды күтіп отырғанда орын жетпей қалама деп алаңдаулы. Ал қалалық білім басқармасының мәліметінше міне осындай жайлы мектептердің әрқайсысына 1 ауысымда 2000, ал 2 ауысымда 4000 оқушы сияды. Одан бөлек жағалауда тағы 1 жайлы мектеп салынбақ. Ал қала бойынша биыл 8 жаңа жайлы мектеп қолданысқа беріледі. Амангелді Сейітхан, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.